Каз Минералс компаниясы еліміздегі аз шығынмен ашық үлгідегі кенді игеруге бағытталған даму әлеуеті жоғары мыс өндіруші компания. Аягөз ауданы Ақтоғай кент аумағында орналасқан кен игеру зауытының тыныс тіршілігі және кәсіби мамандардың жұмысымен таныстырамыз. Ақтоғай ашық типтегі ірі ауқымды мыс кенші. Оксидті кеннен катодты мыс және сульфидті кеннен мыс концентранты өндіріледі. Алдымен түсірілім тобы бұрғылау қондырғысы арқылы алдын ала ойық жасау және жару жұмыстары әдістерімен танысты. Работы производится именно... Жұмыс тәулік бойы үзіліс жүргізіледі. Біз екі байыту фабрикасына қызмет етеміз. Екі ұсатқыш карьермен қамтамасыз етіледі. Мыс өндіруде нәзік жандылардың да үлесі бар. Жұмыстың ауырлығына қарамастан, олар өз қызметін абыроймен атқаруда. Бұл мамандықты таңдауым себебім, алғашқыда ағам жұмыс жасаған кезде карьердағы кез келген үлкен техникалардың суреттерін алып кеп көрсетіп жүрген болатын. Ол кезде мен 4-ші курс студенті болғам. Қызығушылығым артты сол кезде, сол уақыттан жұмысымның барысын жаңа бір бағытқа бұрып, жаңадан бір өзгеріс енгізгім келді өзіме. Кенді дайындаудың операциясы карьерде өндірілген шикізатты алғашқы үгіту процесінен басталады. Осы жерден конвейер арқылы үгітілген кен қоймаға жеткізіледі. Ол жақтан тікелей ұсақтауға кетеді. Арнайы бункерге төгілген кен үгітетін және үгітпейтін конустардың арасына түседі. Содан кейін әлемдегі ең ірі өздігінен жартылай ұсақтау диірменіне жеткізіледі. Диірменнен өтіп өткен рудамыз флотацияға түседі. Флотациядан алынған өнім соңғы концентрат болып есептеледі. Концентраттың құрамында 25% мыс өнімдері бар. Сол концентратымыз әрі қарай металлургиялық кәсіпорындарға жіберіліп тұрады. Рудадан мысты бөліп алу үшін арнайы химиялық реагенттер қосылады. Нәтижесінде мыс минералдары оның көпіршіктерімен бірге судың бетіне шығып, арнайы науаларға түседі. Ал оксидті кенде өндірілген руда карьерден үйінді шаймалауға тасымалданады. Бұл жұмыс бірнеше кезеңнен тұрады. Дайын өнім мыс стандартты пакеттерге салынып, сатуға жіберіледі. Мы работаем на оксидном заводе. Біз оксид зауытында жұмыс істейміз. Оксид зауыты тотыққан кендерді қайта өңдейді. Үйіндіден бастап шаймалау, сұйық экстракция және бейтараптандыру әдісі бойынша. Біздің өндіріс көлемі жылына шамамен 12 миллион тонна, тотыққан кені бар 20-25 мың тонна катодты мысты құрайды. Бұдан бөлек барлық техниканы жіті бақылап отыратын қызмет көрсету және жөндеу цехы бар. Қандай да бір көлік істен шықса, бірден осында барады. Ақтоғай кен өңдеу алаңының қауқары жылына 252 мың тонна мыс өндіруге жетеді. 2024 жылдың алғашқы 3 айында ғана 55,6 мың тонна мыс өндірілді. Аслан Гетспаев, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.